менің жүрегім. Қандай керемет әне, қанша қыздың жүрегін жаулаған шығарсын осы әнді айту арқылы, а, Рахат? Қымбатты көрермен, Музарт тобының керемет әуезді әнінен соң біз хабарымыздармен қарай жалғастырамыз. Ардамызға қосылып жатқан көрермен болса, тағы да қайырлы таң дейміз. Осы орайда тағы да біздің қонақшай студиямызға келіп жайғасқан қонақ бар. Олай болса, таныс болыңыздар, қымбатты көрермен. Түркістан дауысы республикалық ән байқауының жеңімпазы Айзада Әлімбек бізде қонақта. Айзада, студиямызға қош келдің. Таңғы көңіл күй. Таңғы көңіл күй өте керемет. Сол керемет көңіл күймен сіздердің студияларына келіп отырмын. Көргеніме өте қуаныштымын. Керемет, жалпы Айзада өнер адамдары көбінесе көңілді жүреді, жер ағып жүреді. Мұның себебі не? Білмеймін, ол кейбіреулер шығар, бірақ менің өз басым. Мен көңіл күйім өте құбылмалы. Көңіл күйім бір мезетте өзгеріп кетуі мүмкін. Қазір ғана күліп, қуанып отырсам, бір сәтте ғана түсіп кетуім. Мұңаюға да болады дейсің ғой. Шығармашыл жандар жалпы осындай деп айтуға болады. Енді Айзада шын жүректен құттықтаймыз жалпы. Енді Түркістан дауысы жобасының өзің жеңімпаз атандың осы туралы толыққанды бір тоқталып өтсем. Түркістан дауысы ол республикалық эстрадалық ән байқауы. Ол байқау биыл мен білуім бойынша бірінші рет өтіп жатыр. Біздің енді көркейіп, гүлденіп келе жатқан Түркістанымызда өтті. Ал мен ол байқауға өзіміздің облысымыздың атынан қатыстым. Сол себепті мен үшін бұл өте үлкен жауапкершілікті талап етті. Сол себепті мен өте қуаныштым. Және де бұл байқауға біздің мемлекеттің еліміздің түкпір-түкпірінен келген әншілер, мықты-мықты эстрадалық әншілеріміз қатысты, үлкен-үлкен жобаларға қатысқан. Қатысушы жалпы негізінде өте көп болған, басында кастинг болған кезде, ал кастинг онлайн болып өтті. Өттеден өте? Сол кастингтен өткен жалпы 17 қатысушы өтті. Және де бұл байқау екі кезеңде өтті, екі күн болды. Ал қатысушыларды 2-3 күн бұрын Түркістанға шақырды. Және де байқау болардың алдын бір-екі күн бізде экскурсия болды, өте қызықты болды. Біздің Түркістанымыздың жаңадан соғылған ғимараттары керемет-керемет көріп. Қазылар алқасында кімдер отырды? Қазылар алқасында Төлеген Мұхамеджанов ағамыз, Жанар Дұғалова, және Маржан Арапбаева әпкеміз, менің сүйікті әншілерім. Және кім? Формат тобының Қайрат Байкенов ағамыз отырды. Және де қонақ ретінде Руфия Байдыкенова, ол кісі Славян базарының жеңімпазы, білесіздер, қонақ ретінде келді. Жақсы, Айзада, жалпы осы додада жеңімпаз болуыңа керемет таңдалған әннің де әсері зор деп айтуға болады. Себебі сіздің дауысыңызды көрсетуге, мүмкіншілігіңізді көрсетуге және қазылар алқасына ол әннің әсері деген сияқты, ол жалпы ән байқауларына маңызды рөл атқарады осы орайда. Сіздің жеңімпаз болуыңызға әсер еткен ән қандай? Қай әнді таңдадыңыз? Негізінде бірінші шарты ол байқаудың бірінші турда, бірінші кезеңде біздің қазақстандық композитордың бір ән орындау керек болды. Мен қазағыма деген Мұқағали Мақатаевтың сөзіне жазылған әнді орындадым. Ал екінші тақырып, ол еркін тақырыпта мен ағылшын әнін орындадым. Бірінші тақырыпты оралайықшы, бір ән бір қайырмасын тоқталып өтсек, есімізге түспей тұрғаны? Қазағыма деген ән ол бір шумақпен қайырмасын айтып берейін, иә? Әрине. Жақсы атанды демесің, сүйем десе, табынатын тәңірін ием десе, адам болып күн кешу қиын маған, арқа тұтып өзіңе сүйен десе, қазағымай, пай-пай-пай, ардағымай.
жанымсың, жанғанудай. Өзіңде өмір сүру қандай бақыт. Өшпейтін махаббатым, арманым ай. Қандай керемет. Әдемі әуен. Yeah. Жалпы бұл әнді таңдаудың себебі қалай болды? Соны сұрайықшы, ән қатынады бізге. Бұл әнді мен шамамен бір жылдай болды орындап жүргеніме. Бірақ көбіне мен бұл әнді фонограмма жаздырып алған болатын, басында плюсовка деп айтамыз ғой. Сол себепті мен көп іс-шараларда, жаңағы мерекелерде орындап жүрдім, бірақ бат фонограмма орындайтынбыз. Ал бұл байқауда мен бірінші рет жанды дауыста орындадым, сол себепті қатты қорқып ойымдадым, бірақ орындап, ойымдағыдай орындап шықтым. Демек, көңілден шықты. Көңілден шықты, иә. Тек өзіңіздің емес, сонымен қатар әділ қазылардың да көңілінен шықты. Екінші таңдалғаны? Ал екінші таңдау Тина Тернер деген әнші бар, білетін шығарсыздар. Сол кісінің The Best деген ән орындадым. Ол әннің аудармасы ол лучший деген, самый лучший деген. The Best. Иә. Ол әнді де мен біраздан бері орындап жүрдім. Ол әнді біз жаңағы ВИА-да, вокально-инструментальный ансамбльдің сүйемелдеуі бойынша орындап шықтық. Сол себепті ол әнді де ойымнан шықты орындау. Ал тыңдауға дайынбыз. Бірақ сол әнді ма? Иә. Оны айтпақ қойсам бола ма? Тыңдағымыз келіп тұр, тек қана біз емес, бізді көріп отырған қаншама көрермен дәл осы әнді күтіп отыр. Ал кеттік. I call you when I need you, my heart's on fire. You come to me wild and wild. You come to me, give me everything I need. Give me lifetime promises and a world of dreams. Speak the angel love like you know what it means. Many can't be wrong. Take my heart and make it strong, baby. You're simply the best. Better than all the West. Better than anyone. Anyone I ever meet. I'm stuck on your heart. I hand on every word to say. Tear the fire, baby, I would rather be dead. Шамамен осындай ән. Түй жүргін. Дегенмен шетелдік туындыларды орындау оңай емес. Ал мынау дәл ағылшын тіліндегі жоғарғы диапазонды, жоғарғы әнді орындау, ол тағы да үлкен жауапкершілікті талап етеді. Иә, бұл байқаудың сіздің болашағыңыз үшін қаншалықты маңызды. Осы тұрғыда бір тоқталып кетсеңіз, өйткені жауапкершілік екі есе артты деп айтуға болады, иә? Бұл байқау енді өте жоғарғы деңгейдегі байқау. Жас қанаттың, білесіздер ғой, бұрын қазіргі жас қанаттың дәрежесінде одан да жоғарғы дәрежеде өткен байқау, өйткені жаңағы енді қандай керемет біздің жұлдыздарымыз келіп қатысты. Білмеймін, мен үшін бұл байқау өте маңызды болды. Және де бұл байқаудың менің болашақ өзінің творчествома, шығармашылығыма өте несі зор деп ойлаймын. Септігі, иә. Себебі бұл біріншіден үлкен мектеп болды. Бұл байқаудан да алдын мен өте көптеген конкурстарға қатысқан болатынмын. Бұл ең үлкен жетістік деп білеміз ғой, Айзада. Әрине, иә. Сіздің өміріңіздегі ең үлкен жетістік. Иә. Алда бұдан бөлек қандай байқаулар сізді күтіп тұр? Алда қандай жоспарлар бар? Алда жоспарлар көп енді. Оны уақыт келе көре жатармыз.
Сол. Жалпы, ән адамның біраз қабілеттерін астырат, адамға түрлі дарын береді. Біреу ақын болады, біреу биші болады. Ал ішінде ең қиын өнері ол ән. Себебі ең жоғарғы нота деген нәрсе бар, ол нотаны алмай қалсаң, әннің ажары ашылмай қалады. Осы да жалпы, әнді дұрыс емес таңдап, қап әттеген-ай деген түсіңіз бар ма? Бірінші әнді мен бекер таңдадым деп ойламаймын. Өте дұрыс шешім болды бірінші кезеңдегі ән. Ал екінші әнді мен кішкене өкіндім таңдағаныма. Себебі бұл әнде сіздер байқасаңыздар, онша вокалдық нені көрсете алмадым. Енді әннің соң жағында кішкене модуляция деген жерлер бар. Бірақ кішкене қиынырақ ән таңдасам да болатын еді. Бірақ дегенмен бәрі өтті кетті. Сәтті болды, жеңімпаз болды. Дегенмен де Айзада дәл сол сахнада әлі тұрған секілді, өйткені сезім әлі сол сахнадағы сезім болып тұрғандай көрініп тұр. Дәл осындай сезімдер өте көп болсын деп тілейміз. Осы орайда бізге қоңырау шалған көрермен бар. Біз байланысқа қосайық. Қайырлы таң көрермен. Қайырлы таң. Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Біз сіз тыңдап отырмыз. Саламатсыздар ма? Саламатсыз. Иә, тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Жүргізушілер, қайырлы таң. Қайырлы таң болсын. Мына тікелей эфирде мен әнші қызымыз атын Айзада. Айзада. Айзадаңыздар. Айзаданы мен үнемі тыңдаймын YouTube каналында. Рахмет. Айзада қызымыз. Маған өте ұнайды. Өте керемет диапазон. Мен де өзім музыка маманы болғаннан кейін бұл кісіні өте жоғары бағалаймын. Өзімше есеп беріп отырам бұл қызға. Көп-көп. Бұл Айзаданы үлкен биіктерден көрсет деген тілегім бар. Я өзіңіз таныстырып өтсеңіз. Мен Сайрам ауданынан музыка пәні мұғалімімін, мен ұстазбын. Менің де бірнеше шәкірттерім осындай жарыстарға қатысып, жоғарғы оқу орындарында, гранттарда оқып жүрген шәкірттерім бар. Мен осы Айзаданы өте жақсы жоғары бағалаймын. Керемет дауысы, көптеген әндерін YouTube каналынан тыңдаймын. Керемет. Сізге де рахмет айтамыз. Үлкен хабарласып, осындай ақжарма тілегін өзінің қыздарына арнап жатқанына. Айзада, керемет таңғы тілекте ойлаймын. Шалпы, шында да әпкеміз айтып өткенде, тек қана шығармашылық табыс тілейміз. Қашанда биік белестерді бағындыра бер. Дәл осындай байқаулардың биігінен көре берейік. Өзге елдерде көк туымызды желбіретіп, әнұранымызды шырқатып, сондай жоғары деңгейде өнер көрсетуіне біз қашанда тілектеспіз. Үлкен рахмет. Олай болса, біздің көрермендерге деген ыстық қандай лебізіңіз болса? Әрқашанда еліміздің аспаны ашық болсын. Береке бірлігіміз жараса берсін, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын деген келеді. Керемет Айзада. Қашанда еліміз тыныш болсын. Тек қана шығармашылық табыс тілейміз. Қымбатты көрермен, бізде қонақта болған Түркістан дауысы республикалық ән байқауының жеңімпазы Айзада Әлімбек болатын. Олай болса, біз дәл қазір құрметті көрермен жұп болсын деген дүние бар қазақта. Керемет әнмен жалғаймыз. Қабыл алыңыздар.